Қарағандылық қарапайым оқушы қыз Билл Гейтс атындағы қордың стипендианты атанды. Әлемге белгілі тұлғаның грантын женген Дарья Андрейченконың қуанышына барша қазақстандықтар бөркін аспанға атып жатыр. Анасы болса, ұшам дейтін арманшыл баланың қанатына байлау болмау керек дейді. Әлемде 8 адам ғана алатын стипендияны қанжығалаған қарағандылық қыздың бүгінгі мақсаты талбай. Оның арманын аяқтан тұрғызуға отбасы мүшелерінің көмегі орасан болған. Маған балаңа өтірік үміт сыйлап қажеті жоқ дегенді үнем айтатын. Ол үмітінің жалған не шынын екен кім шешет сонда? Мен әркез балаларыма мүмкін емес ештеме жоқ тек қана тер төк деп айтатынмын. Қазір Дария ОБТ-ға қызу дайындық жасап жатыр. Оның нәтижесі ештеме шешпейтін болса да, білім бәйгесінде өзгеден қапы қалуды қыз арсанайды. Мен бала кезімнен университетке түсетінімді білетінмін. Қандай оқу орнына, қандай пән екенін әрине білмедім. Іштей үлкен биік таңсайтынымды сездім, әрі қандай қадамдар қажет екенін де ұқтым. Баланың өмірге деген құштарлығын өлтіріп алмауда жақындардың рөлі аса маңызды екен. Оның тілегі мың құбылса да қуат беріп қанатын қатайту қажет дейді мамандар. Егер ата-анасы арман үшін баласының бетінен қақса, бала жасқаншақ болып қалуы мүмкін. Ол өзінің құпиялары мен қиялдарымен бөліспейтін болады. Себебі ол өзіне ең маңызды адамның қолдауын таба алмады. Қатарынан кенже қалмай, қиялдап айға шығамын десе де баланы жігерлендіріп отыру қажет ақ. Бұл пікірмен белгілі журналист Гүлнұр Мамасарипова да келіседі. Ол қазіргі ұрпақ мол ақпараттық еркіндіктің толқынында өсуде деп санайды. Қандай да бір мақсат қояды ғой. Бірнеше рет өзгеруі мүмкін да. Басында біреу болғысы келеді шығар, кейін басқа мамандықты таңдайды. Сол қаншама құбылса да, қаншама өзгерсе де, демек баланың қиялдам, арманы бар, қиялдам жатыр деген сөз. Соны тұсауламау керек деп ойлаймын. Боламын деген баланың бетінен қақпай, белін буып, үйде тілеуін тілеп, тақым қысып отыру ата-ананың парызы екені айқын. Бастысы, еш стереотипті мойындамайтын, шеңберлерде шектеліп қалмаған бүгінгі алғыр балалардан келешектің өркениет қозғалғыштары шығарына ешкім дауласпас. Серік Ноянбайұлы, Юлдаш Құдайбергенов, Фривью жаңалықтары.